Ассалаумағалейкум, сіздермен бірге Арайлы Астана бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Сырым Әуесхан. Олар сіздердің ұйқыларыңыз тыныш болу үшін күні-түн ұйықтамайды. Олар сіздердің амандықтарыңыз үшін жандарын өлімге қияды. Бүгінгі хабарымыз Астана қаласының Ішкі істер департаментінің жедел басқару орталығы туралы болмақ. Алып шахар тіршілігінде тұрғындардың тыныштығы үшін тер төгетін полиция қызметкерлерінің орны ерекше. Сол себепті де мемлекетіміздің елордасы Астана қаласының іргесі қаланған сәтте бірден ішкі істер басқармасының жұмысы жолға қойылған екен. Біз осы Астана қаласы бойынша жаңағы жедел басқару орталығына осы қызмет атқарамыз. Ол қызметтерде біздің қызметімізде қылмыстардың алдын алу, ашу, жаңа дер кезінде ізін суытпай қылмыскерлерді ұстау, оны дер кезінде жаңа бейне бақылау камерасы арқылы бағыттап жаңа қылмыс болған орындарға жаңа кешенді полицияны жіберіп қызметкерлерді барған кешенді полицияларды барған келген уақыттарын бәрін бағыттап отырамыз. Біздің мынау жедел басқару орталығы осы Астана қаласында елордамызда 1999 жылдың 1999 айынан бастап қызмет атқара бастады. Қазақстан Республикасы үкіметінің ішкі істер органдарын техникалық қайта жарақтандыру бағдарламасы аясында және Астана қаласы әкімдігінің қаржылай көмегінің арқасында 1999 жылдың 1999 айынан бастап жедел басқару орталығы жұмыс жасап келеді. Жедел басқару орталығының жұмысы, оны құру, оның мәртебесі, техникалық мүмкіндіктері, сонымен қатар атқаратын қызметтері қоғамдық тәртіпті сақтау, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, жасалған қылмыстарды ашу және тергеуде үлкен маңызды рөл атқарады. Мемлекетіміздің берекесінің артқандығы оның негізгі құзырлы органдарының жұмыс сапасы жақсарғанынан байқалса керек. Бұл тұрғыда Ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мақтанып айтар тұсы жетерлік. Елордасы осы Астана болғалы қазіргі бұрынғы нелерде техникалық жабдықтар кішкене нелі болғанымен қазір техникалық жабдықтар заманауи сәйкес бәріне сай. Қазір қызметкерлерде бәрі осы Астана қаласы бойынша 795 камера бар, бейнебақылау камерасы. Ол бейнебақылау камерасында 701 айналып жаңа алыстағы нелерді тартып көрсетеді, а 94 камерасы ол қозғалмайтын камералар. Бір жаңа нелерге айтады, мемлекеттік нысандарға түсіп тұрған камераларды. Сол бейнебақылау камералары. Жедел басқару қызметі негізінен қала тіршілігіндегі сан қилы қылмыстардың шешімін табумен айналысады. Бұл жұмыстың да белгілі бір жүйесі бар. Жедел басқару орталығының жұмысы жүзекі арнасына азаматтардан келіп түскен қоңыраулардан басталады. Жүзекі операторлары абоненттерден келіп түскен қоңырауларды тәулік бойы қабылдайды. Абонентпен сөйлесіп, олардан келіп түскен ақпаратты компьютердің экрандық үлгісіне енгізеді. Ал бұл үлгі өз кезегінде алынған деректерді электрондық карточкаға толтырады. Кейін осы ақпарат күштер мен құралдарды басқару тобының аға инспекторына жеткізіледі. Біздің мына қызмет қайдан басталады? Жедел басқару орталығының жұмысын бастауы біріншіден 102 полиция операторынан байланысады. Ең бірінші ол операторда жаңа азаматтардың қоңырау шалуы, осы Астана қаласына жаңағы әрқилы оқиғалар болған жайлы қоңырау шалып, жүзек оператор қызметкерлері келген жаңағы хабарламаларды компьютерді экранында үлгіде карточке бар, карточкеге байланысты сол абонентмен сөйлесе отырып, азаматтардың айтқан шағымдарын, хабарламаларын дереу арада жазып, қолданыс күштер несіне қызметкерлеріне дереу хабарлап, олар карточкесінен енетіп, кешенді түрде қаладағы жүрген нарядтар жібереді. Жедел басқару қызметінің ауқымы Астана қаласының барлық аудандарын қамтиды. Қала көшелеріндегі қауіпсіздікті сақтау полиция қызметкерлерінің жұмысы ғана емес, осан алдындағы қастерлі борышы, қадірлі парызы. Әр нарядтың өзінің аумақтары болады.
бізде өзіміз осы Астана қаласында өзіміз білетіндей үш аудан бар, оның ішінде Алматы ауданы, Сарыарқа ауданы, Есіл аудандарында. Сол үш ауданның өзінің әр жасақтары болады. Ол жасақтардың ішінде жасақтардың өздерінің белгіленген аумақтары болады. Сол аумақтардың ішінде біздің нарядтар барған, келген қызметкерлердің барған уақыттарының бәрін есептеп қадағалап отырады. Бейне бақылау камерасының қызметкерлері өте жоғары деңгейде болған оқиғаны, болған қай мекенжайда болған, қай ауданда болған, сол бейне бақылау камераларымен қарап, алдын ала қылмыстарды, қоғамдық тәртіпті қорғау, қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету, қылмыстардың алдын алу, ізін суытпай ашу, сондай қызметкерлер өте үлкен үлес қосады. Қабылданған ақпараттың ауырлық санатына байланысты оларда аудан бойынша бөлініп отырады. Тәулік аяқталғаннан кейін жүзек операторлары тәулік бойы жасалған жұмысты қорытындылайды, жалпылайды және келіп түскен қоңыраулардың санаттары және саны бойынша басшылыққа ақпарат ұсынады. Жалпы 2016 жылдың 10 айының қорытындысы бойынша жүзек арнасына келіп түскен қоңыраулардың саны 526431. Орта есеппен тәулігіне 1200-1500 қоңырау келіп түседі, ал бұл қоңыраулардың саны мереке және демалыс күндері 1800-2000-ға дейін жетеді. Заманауи жаңа технологиялар полиция қызметкерлерінің жұмысын біршама жеңілдетіп, құрығын біршама ұзартқан. Әсіресе, қаланың көп бөлігін қамтитын бейнекамералардың қауіпсіздік ісіне көмегі ұшан теңіз. 2016 жылдың 10 ай ішінде осы Астана қаласында 348 осы бейнебақылау арқылы арқылы қылмыстар ашылды. Оның ішінде 56331 әкімшілік құқық бұзушылықтар сол бейнебақылау камерасы арқылы үлкен нәтиже көрсетті. Сол осы мына Астана қаласында осы жылдың басынан осы 10 ай 11 ай ішінде жаңа жедел басқару орталығына 102 полиция оператор қызметкерлеріне 526347 азаматтардан шағым азаматтардан хабарлама түсті. Ағымдағы жылдың 10 айының ішінде ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының сырттай бейнебақылау жүйесінің көмегімен 56355 әкімшілік құқық бұзушылық және 384 қылмыс анықталған. Жалпы Астана қаласы бойынша барлығы 795 бейнебақылау камерасы жұмыс істейді. Бұл бейнекамералар сапасы жөнінде аналогты және сандық болып бөлінеді. 94-ті аналогты камера, сәйкесінше 701-і сандық камера болып табылады. Тіпті полициядағы бейнебақылау саласының дамуы бұл бағыттағы жаңа мамандар толқынын тудырғанын айта кеткен жөн. Вызов у тебя был, держал сала 3, отработал? Әрбір күштер мен құралдарды басқару тобының аға инспекторларының қасында бейнебақылау жүйесінің инспекторлары отырады. Олар осы сыртқы бейнебақылау жүйесінің көмегі арқылы қоғамдық тәртіпті сақталуын қамтамасыз етеді. Қала көшелеріндегі қоғамдық орындардағы қоғамдық қауіпсіздікті сақтауды бейнебақылау жүйесінің көмегі арқылы қадағалап отырады. Сонымен қатар жүзек арнасына келіп түскен қоңыраулар бойынша осы қоңырауларға қызмет көрсету бойынша оқиға орналасқан жерді бейнекамераның көмегімен сүйемелдейді. Бейнекамералармен қатар тәртіп сақшыларына GPS құрылғыларының да тигізер пайдасы мол. Себебі қылмыс болған оқиғаның мекенін тез арада анықтау полиция қызметкерлері үшін аса маңызды. Навигатор инспектор дегеніміз ол GPS арқылы, ғаламтор арқылы кеденді жасақтардың бәрін бақылап отырады. Жасақтардың қай жерде жүргені, қай аумақта жүргені, өзіміз айтып өткендей Алматы, Сарыарқа, Есіл аудандық өздерінің белгіленген аумақтары бар. Сол аумақтан, сол жаңа ауданнан шықпау керек ол қызметкерлер. Соларды ғаламтор арқылы, дерекқор картасына енгізіп, карта арқылы бақылап отырады. Электрондық карта бойынша олардың орналасқан жерлерін кеденді жасақ полицияларының олардың орналасқан жерлерін анықтап отырады карта бойынша. Сақшылар қай кезде де елдің есендігі, мемлекеттің бейбітшілігі үшін қызмет етуге даяр. Олардың әрқайсысы сындарлы сәтте нағыз қаһарманға лайық ерлік танытады. Елордасы Астана қаласының тұрғындарына айтатыным, осы басқадай бір шағымдарыңыз болса, басқадай нелеріңіз болса, осы Астана қаласындағы 102 абонентіне хабарласып, осы сіздердің тыныштықтарыңыз үшін біз күресеміз, біз тәулік бойы жұмыс қызмет атқарамыз.
әр уақытта звондап хабарлассаңыздар болады. Біздің міндетіміз қоғам тәртіпті қорғау, қоғамдық қауіпсіздік қамтамасыз ету, сіздердің тыныштықтарыңызды сақтау. Мен Астана тұрғынымын айдарының кезекті кейіпкері, медицина саласының маманы, лор дәрігер Раушан Таханова ханым. Мен Таханова Раушан Нұрбазар қызымын. Осында Астанада лор дәрігер болып істеймін. Өзім Семейде 1985 жылы медициналық институт бітіргем. 2007 жылы Астанаға көшіп келдім. Балаларым осында оқуға түсті, біреу жұмыс істеп атты. Астанаға келгеніме өте ризамын. Балашағым болашағы деп сенемін. Раушан Таханова Астана қаласында бірнеше жылдан бері тұрады. Осы жылдар арасында ол өнімді жұмыс істеп, қызметтік жетістіктерге жетіп үлгерген. Ол өз еңбегінің мемлекеттік деңгейде бағаланғандығын бақыт деп санайды. Мемлекеттік бағдарламамен үш пәтерлі үй алдым. Соған мында бір рахмет үкіметіме. Балашағам жұмыс істеп атыр. Немерем бар. Барлығы жақсы. Осы адал еңбек істесе, бәр арманға жетуге болады деп сенемін. Енді өзіміздің жұмысымыз бойынша дәрігерлік жұмысты атқарып атырмыз. Аурудың алдын аласын алған профилактикалық жұмыс жүргізіп, емдеу. Қазір өте жақсы міне квота мен операцияға барып атыр. Әрбір жетістіктің артында толассыз еңбек тұрары сөзсіз. Біздің кейіпкерімізде қазіргі дәрежесіне қанша жылғы қажырлы қызметінің себебімен жеткен. Астанаға келген кезде енді 7-ші жылдарда салынып атқан жаңа поликлиникалар, 4-ші поликлиника, 6-ші, 5-ші поликлиникалар енді ашылып атқан кез болатын. Соның жұмысына кіріп, бәрі жаңа. Астана енді салынып атқан кезі. Қазір тіпті Астананы танымайсыздар. Бұрынғыдан неше себебіне экспо қалып жатыр, неше түрлі ғимараттар салынып жатыр. Ризамын балаларыма, өзіміне, әсіресе жастарға айтатын сол. Жұмыс деп, көркем қалада жұмыс десе, өздері карьерный рост деді ғой, жұмыс шағыда бәрі болады деп сенемін. Дәрігер ханым қазірдің өзінде өз жұмысымен қатар медициналық оқу орнында жас тәлімгерлерге сабақ береді. Демек, ол елдің керегіне жарайтын болашақ маман дайындауды қолға алған ұлағатты ұстаз. Қазір тағы екінші жұмысым бар, медициналық университетте істеймін. Жұмыс бар, бәр жерде істеймін десе. Міне Достармед, жақсы клиника. Енді Астанада бұлай қараса, онкологияда істедім. Тоже жақсы міне, өзіміз онкодиспансер. Врачебно-лётная экспертная комиссия Ер Астана қалағалар тексеріп, лицензия беріп, пилоттарға, стюардессаларға. Тоже бір талай жұмыс атқардым деп сенемін. Раушан Таханова тек қызметте ғана емес, отбасылық өмірде де биік асуларды бағындырғанын зор мақтанышпен айтады. Сонымен қатар, кейіпкеріміз мемлекетіміздің жас отбасыларға жасаған игіліктеріне дән риза. Балаларыма келсем, оқуларын бітірді, жұмыстары жемісті болып отыр. Енді үйленді осында балаларым. Үйленіп, керемет-керемет Астананың ресторандар тойлаттық, тойлары болды. Кішкентай ұлым үйленгенде акиматтан не болды? Бәрі неге думанға шақырып бәгі. Для молодоженов бір встреча болды. Сонан Турцияға путевку выиграл. Свадебный путешествие. Ол тоже бір жақсылық. Немерелер болдым, немерем болды. Астанаға көп нәрсені беріп атыр, көп жақсы нәрселерді көрсетіп атыр. Раушан ханым Қазақстандағы медицина саласы күн санап дамып келе жатқанын айтады. Әсіресе қарапайым халық үшін қарастырылған тегін қызметтер ел саулығын арттыра түскендей. Қазір бәрі клиникаларда да міне көп скрининг болып отыр. Алдын ала
жас этот жылдары мен карап баарын тексерип сол маммография болсун, сол ФГДС болсун, анализдардын баары, эндокринологический мисалы, гормонга тапсырам десе де, любой жерге барса клиникада баарынды өздөрү баарын өтөт мисалы. Жана тагы да айтып кеттим, көп бесплатный лечение мисалы квота мен операциялардын баарлыгы. Қаланың тіршілігі тыныш, тұрғындарының дені сау болсын. Сіздермен бірге болған Арайлы Астана бағдарламасы. Астанаңызды назардан тастамаңыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.